Hi everyone, welcome back. This is a new lesson on grammar today. Today we're going to talk about one of the most important topics in grammar, which is passive voice. Yay, we finally made it to the passive voice. Passive voice деген не, да? What is it? It's passive voice деген оны біз пассивный залог деп айтамыз орыс тілінде, но аты кішкене андай қиындау болып көрінуі мүмкін. Просто давайте я так объясню. Это вот іс-әрекеттің біреу жасағаны емес, именно сол іс-әрекеттің жасалғанын білдіру үшін қолданатын сондай форма. Мысалы, мына үй қашан соғылды? Да, бұл үй там 2000 жылдары соғылған, например. То есть мен айтқан жоқпын кім соқты оны, да, маған даже вот маңызды емес шығар, может мен білмейтін шығармын оны кім істегенін. Менде просто фокус қайда? Фокус сол іс-әрекеттің жасалғанында. Окей? Так, бұл үй қашан соғылды? Мына сағат қайда жасалды, например, да? Или там ноутбуктар қайда шығарылады, типа вот такого. То есть кім істеп жатқанын білмеймін. Мен просто осы затқа фокус қоямын да, и сол қалай жасал, как бы сол әрекет үстінде жасалып жатқанын білдіремін. Структурасына келетін болсақ, смотрите, бізде бастауыш рөлін атқарып тұрған бұл жерде ол міндетті түрде жаңағы не болу керек. Зат болу керек какой-то. Ну, зат емес даже какой-то вот subject, над которым делается action. Okay? То есть соның үстінен жасалу керек әрекет. И міндетті түрде біз to be етістігін қолданамыз. Плюс сол to be етістігі бізде ол еще өзгеріске ұшырап отырады, әртүрлі шақтарға байланысты. И содан кейінгі етістік бізде главный етістік болып табылады. Оны біз жаңағы ed формасына қоямыз деген сияқты. Okay? Бұл бізде структурасы. Енді салыстырайықшы, қараңдар. Например, when we say builders build a house, яғни құрылысшылар үй соғады, каждый раз это у нас present simple, то есть каждый раз құрылысшылар не істейді, үй соғады, например, да? Ол бізде active voice. Енді мен айтсам, мына үйді, допустим, соққан ол менде жаңағы там BI Group или там какой-то бір құрылысшылар из там какой-то компании, да? Тогда я скажу, the house was built by builders. Okay? Or the house was built by the BI Group company, например. То есть бір нәрсе жасалынды кем-то, да, там, какими-то людьми, какой-то компанией и так далее. The house was built. Мен не істеп тұрмын, қараңдар. To be етістік бар ғой, am, is, are, was, were, will be. Мен соны не істеп тұрмын, мен оны өткен шаққа айналдырып тұрмын. То есть сендерде бұл жерде байқасаңдар өзгеретіні, өзгеріске ұшырап отыратыны шаққа байланысты, типа келер шақ, там осы шақ, анау деген сияқты, ол бізде тек қана to be етістігі. Am, is, are, was, were, will be. Да, көбіне басқа шақтарды тоже қарастырамыз сонда қарай. И өзгеріске ұшырамай просто қатып қалатын это built. То есть я могу сказать the house is built, the house was built, the house will be built и так далее, но менде built болып қала береді. Яғни үшінші формада тұру керек всегда. By деген ол бізде қандай preposition? Егер де сендер кімнің салғанын сол үйді, кімнің сол әрекетті жасап жатқанына фокус қойғыларын келсе, яғни не то, что фокус қою, а хотите вот сказать, кто сделал, да, этот action, тогда біз by қолданамыз. Типа by builders, by там Шухан Валиханов, by etc. Okay? For example, this course was designed by me or by my team, for example, right? So by это у нас жаңағы кім жасаған кезде білдіруші. Қашан қолданамыз, да, қандай жағдайда қолданамыз, зачем это нам нужно деген сияқты сұрақ туындауы мүмкін сендерде. Бұл әрине орынды сұрақ, то есть неге маған пассивный білу керек и неге біз оны өте береміз, каждый раз, наверное, каждый курста байқаған шығарсың, что сендерде всегда пассивный тақырыбы болады. Смотрите, первый кейс это when it's not said or important who does the action. Яғни, сендерде әрекет бар, и опять-таки сендер әрекеттің кімнің жасағанына емес, жалпы просто әрекеттің жасалғанына фокус қойып жатсыңдар. Понимаете? И неважно, вот жаңағы мысалдар типа, мына үй қашан соғылды, там мына ноутбуктар қай жақта жасалынады, там жаңағындай кинолар кинотеатрға қашан шығарылады, да? То есть әрекетке фокус қойып жатырмын, да, мен уже жаңағы затқа фокус қойып жатырмын. Затпен сол әрекетке, соның үстіне жасалған әрекет. Вот в такие моменты мен қолданамын passive voice. То есть, например, Camilla's bike was stolen last month. Somebody stole her bike. We don't know who. Это либо мы не знаем, кто сделал action, либо мы не хотим говорить, то есть как бы это просто не важно, возможно, да, как, например, здесь this bill has to be paid tomorrow, то есть не важно, кто оплатит, просто он должен быть оплачен, okay? Has to be paid деген сөз, яғни бұл жақта бізде has to модальды етістік, біз білеміз, да, должен деген сияқты, и to be paid это, заметьте, то есть I have to pay.
I have to pay the bill. I have to pay the bill, sorry. То есть мне нужно оплатить, да, счет, маған счет төлеу керек. Егер де мына счет төлену керек, тогда я скажу this bill has to be paid. Okay? Яғни мен has to-дан кейін просто to be-стігін қоя саламын деген сияқты нәрсе. Келесі, if you want to say who did the action, you can use by, as we mentioned earlier, right? Or use active voice. So, for example, Titanic was directed by James Cameron. The focus is more on the film, right? So, the focus is on the film, and I'm saying though, so this film was directed by this and this person. But I can also say James Cameron directed Titanic in 1997, right? So here the focus is on James Cameron. So the focus is on the director. And that's how you kind of direct things. So здесь вы сами управляете, right? So you manage things. So if you want to put the focus on the object, then you put it as a subject and use passive voice in this case, right? So to talk about processes, for example, scientific process or informal writing, such as newspaper reports, we usually use passive voice. And once again, if you are going to take the IELTS exam, in your IELTS writing part, you will use passive voice quite a lot because this is a formal grammatical structure. яғни бұл более формальная грамматикалық структура. For example, then the water is heated to 100 degrees before being mixed with the rest of the components. яғни is heated и being mixed. Заметьте, кстати, біз герунди тақырыбын тоже қарастырамыз. Before'дан кейін сендерде герунди тұр, но mixing емес, как обычно герунди, а being mixed. То есть герунди тоже passive voice жұмыс істей алады деген сөз. Жалпы біз любой етістікті почти кейбір шақтарда просто жұмыс істемейді ол. Любой етістікті біз passive voice'қа қоя аламыз. Тут как бы имеет значение куда ты ставишь фокус, да, ты хочешь сказать, что тут action, на вот этот object ты хочешь поставить фокус, да, например, жаңағы нені, water, да, айтып жатырмын, да, су до того, как его жаңағы перемешают, before being mixed, например. Но кішкене түсініксіз болуы мүмкін сендерге being mixed деген, оны енді потом кейінірек қарастырамыз. Или, например, many buildings have been damaged by the earthquake. Бұл біз, мысалы, in the news естуіміз мүмкін, я, типа, many buildings have been damaged by та-та-та-та-та. И байқасаңдар, опять-таки, это present perfect. То есть present perfect тоже жұмыс істей аламын, right? Теперь давайте посмотрим сначала жаңағы басқа формаларын алмас бұрын. Negatives and questions, okay? How do we use this? So, for example, the window was not broken by children. Or is your phone being repaired today? What am I doing here is I'm adding not to was, right? То есть бізде негатив жасағыларың келсе, сендер нотты қайда жалғайсыңдар? To be стігін жалғайсыңдар. Wasn't деп қысқартуға болады, isn't деп қысқартуға болады, егер де ол негатив болса. И сосын барып сендер жаңағы в3-ларын қоясыңдар. То есть это ни в коем случае не работает так, типа broken not, типа was broken not емес, was not broken или wasn't broken. И то же самое to be стігі, мысалы, алға кетіп қалады. Сендерде көбіне бұл жерде to be стігі ғой, короче, flexible, он такой, я сейчас сделаю, дейді, короче, to be стігі, и осылай жұмыс істей береді. For example, is your phone being repaired today? Яғни сенің телефоның бүгін жөнделей ме деген мағынада, да? То есть is your phone being repaired? If you guys remember, we talked about present continuous being used for future tenses, right? So sometimes when we arrange things, when we plan things and we agreed with someone, right? We use present continuous for future tenses. So in this case, that's it. Окей, енді қараңдар, сендерге өте-өте райтингтарына өте қажет болатын бір структура бар. Ол когда вы ставите it is и какой-то етістік. Например, қараңдар, it is said, it is thought. The formal structure is used especially in news on TV and also for your writings. For example, people think that the mayor will resign. It is thought that the mayor will resign. Okay. Яғни мен, бұл былай ғой, короче, знаете, когда вы не хотите говорить конкретно кто, да, и даже как бы это не важно конкретно кто, просто сондай сыбыс жүріп жатыр, сондай өсиет жүріп жатыр, или там сондай ой қалыптасып жатыр деген кезде, сондай мағынаны білдіру үшін біз it is thought қолданамыз, okay? It is thought that the mayor will resign. It is thought that, допустим, the government should control the taxes, right? It is thought, то есть думается. Сондай ой жүріп жатыр. То же самое believe деген естікпен, да, допустим, қараңдар. The police believe he has left the country.
he is believed to have left the country. Но енді кішкене қиындау. Бұл, знаете, сендерге өте күшті қажет болады. Опять-таки, if you're going to take the IELTS exam, then you will need to paraphrase, for example, in writing task too. И вот перефраз жасаған кезде көбі, мысалы, ол не только IELTS-қа қатысты, сендерде, мысалы, мектепте, университетте эссе жаз дейді ғой. Сол кезде эссе жазған кезде очень полезный навык — это уметь перефразировать. То есть сендерге эссенің какой-то сұрағын береді. Например, some people believe that опять-таки, да, там, parents should bring up their children, but other people believe that teachers should do it, for example. Да, сендерге осындай языкке келуі мүмкін. And do you agree with that or this? Типа такого, да, қайсымен сен келісесің?